Біз бұған дейінгі шығарылымдарымызда шенді шекпенділерге қарата біраз жайттарды қозғадық. Ол депутаттардың еңбек ақысы, әкім қаралар мінетін қымбат көліктер тағысын тағылар. Бұл жолда сол тұрғыдан айтпақпыз. Париждің ортасынан ойып тұрып 65 миллион еуроға пәтер алған қазақстандық шенеунік кім? Өкінішке орай, бұл құпия әзірге ашылмады. Белгілісі ол биліктің өкілі. Жалпы осы сомаға басқа қандай игі істер атқаруға болады? Ұртоқпақ айдарының тізгіншісі Айдана Сембайға кезек берсек. Рахмет, әріптес. Парижден 65 миллион евроға пәтер алған қазақстандық шенеунік кім? Оның қымбат үйден бөлек құны баспанамен бірдей тағы 4 көлігі бар рас па? Мемлекеттік кірістер комитеті шетелден жылжымайтын мүлік сатып алған шенеунікті іздеуге кірісті. Толығырақ ұртоқпақ айдарында. Кешарық құрметті көрермен, сонымен осы аптаның басты жаңалығы. Қазақстан үкіметінің ресми өкілі Парижде 65 миллион евроға үй сатып алған. Бельгиялық риэлтор Игнас Мювессенің бұл мәлімдемесі осы апта бақпеттерінде қызу талқыланды. Ендіше биыл Париждегі ең қымбат пәтерлердің бірін қазақстандық шенеунік сатып алған. Алайда риэлтор оның кім екендігін атамады. Оған да жан керек болар. Белгілісі, Париждің ең қымбат аудандардың бірде орналасқан пәтердің көлемі 1200 шаршы метр. 5 жатын бөлмесі мен спа салондары бар. Әйелінің үйі ғой. Қайын жұртым сатып берген. Дарақылық мұнымен шектелмейді. Кей бейресми мәліметтер бойынша пәтер иесі бұдан бөлек тағы 4 көлік сатып алған. Оның екеуі өзінікі. Майбах автокөліктер болса, күзетшілеріне Mercedes G автомобильдерін алған. Бай ма? Олигар, байың еруінде сөйлесіп кекіріш береді. Алайда ең қызығы еліміздің сыртқы істер және қаржы министрі бұл ақпараттан мүлдем бейхабар болып шықты. Әрі білуге де міндетті емес екен. Министерство иностранных дел не может комментировать деятельность правительства Казахстана в части приобретения, как вы говорите, представителям правительства недвижимости за рубежом. Ал әлеуметтік желі қолданушылары болса, шетелден жылжымайтын мүлік сатып алған азаматтың қарапайым мемлекеттік қызметкер екеніне күдікпен қарайды. Сонша мақшаны адал еңбегімен тапты деу, қанша ойласаң да ақылға сыймайды. Ата бабасынан қалған мұрасын қоссаң да, әрине ол халықтың ақшасы. Қайтару керек. Сен таниды ау деймін да? Абырой бар қалада. Абырой бар қалада. Құдайға шүкір. Не де болса, тиісті орган енді мистер Икстің мәселесімен айналысады. Каждый орган должен заниматься своим делом. У каждого четко очерченные функции. Сегодня всю эту информацию проверяет Комитет государственных доходов. Ал жалпы 65 миллион евроға не істеуге болады? Экономист Сапарбай Жобаев бұл қаражатқа халық үшін де, өзің үшін де, әлде қайда пайдалы дүниені іске асыруға болатын еді дейді. Біздің Қазақстанда, мәселен, үлкен бір мектепті құруға, я болмаса үлкен бір бақшаны құруға жетер еді. Бүтін жаңағы коммуникациясымен, бүтін ғимараттарымен, бүтін жаңағы ысыту орындарымен. Құрметті көрермен, осы аптада ұр тоқпақтың тоқпағын әлінген тақырып осындай тоқпақтай бермей осы жерден тоқтатайық.